Арма көрермен, Астанадан сөйлеп тұрмыз. Қайырлы таң, қазақ елі. Эфирде 24 кезет таңы, әртесім Марал Байғара. Жарияша Азамат Әбілқайыр. Сөз басын бір қайырайық. Елде пәтер арзандай ма? Тұрғын үй нарығындағы сұраныспен ұсыныс қандай? Өткеннен сабақ алдық па? Биылғы жаз, аптап пен құрғақшылық қандай сый әзірлеп отыр? Алғалды көктемнен үміт мол, бірақ диқанның көңілі неге күпті? Ат құлағында ойнайтын едік. Бәйгеге шабуды шетелдіктер бізге үйретіп жүр. Ақтөбе облысында су тасқынына қатысты жағдай тұрақталды. Торғай өзенінің тасуы салдарынан Құйылыс және Жайсаңғай ауылдарына қауіп төнген еді. Қазір су деңгейі түсіп, тұрғындар үйлеріне оралып жатыр. Өңірде тасқыннан зардап шеккендерге арнап қазір 471 үйдің құрылысы басталды. Бұл іспен 40-тан астам мердігер айналысып жатыр. Аймақтағы ахуалды тілшіміз Әнуарбек Мырзатайұлы тікелей эфирде баяндап бермек. Әнуарбек, қайырлы таң, бізді естіп тұрсыз ба? Сіз эфирдесіз. Қайырлы таң, Марал, қайырлы таң, Азамат. Біз сізді жақсы естіп тұрмыз. Төтенше жағдай департаменті мамандары мәлімдегендей, тасқынға қатысты жағдай тұрақталды. Қазір енді оның зардабын жою жұмыстары жүргізіліп жатыр. Әзірге облыс бойынша тасқыннан 4000-ға жуық тұрғын үйдің су алғаны анықталып отыр. Мәселен, бірақ өңір билігіндегілер тасқыннан зардап шеккендердің ешқайсысы көмексіз қалмайтынын айтып отыр. Мәселен, қала аумағында су басқан әрбір саяжай үйіне келген шығын көлемі анықталып, иелеріне өтемақы беріліп жатыр. Ал тұруға жарамсыз деп танылған үй иелеріне екінші деңгейдегі нарықтан, яғни дайын баспана сатып алып беріліп жатыр. Бұдан бөлек су тасқыны орасан шығына келген 6 ауданда бүгінде құрылыс жұмыстары қыза түсті. Қазірдің өзінде 400-ге тарта тұрғын үйдің құрылысы басталған, яғни іргетасы құйылып, қабырғасы қаланып жатыр. Жұмысқа мердігер компаниялардың өзге жасыл ел жастардың еңбек жасақтары да тартылып жатыр. Бұл жөнінде қазір менің қасымда тұрған облыстық құрылыс, сәулет және қала құрылысы басқармасы басшысының орынбасары Алмас Жарасбаев айтуға дайын. Асан Байқазақұлы, қазіргі таңда Ақтөбе облысы бойынша тасқыннан зардап шеккендерге арнап қанша тұрғын үй құрылысы жүріп жатыр және бұдан бөлек қанша адамға дайын үйлер сатып алынып берілді. Қазіргі таңда қазіргі ақпарат бойынша облыста 4381 тұрғын үй зардап шекті. Оның ішінде жеке тұрғын үй құрылысы 1481, қалғаны бау-бақша ұжымындағы тұрғын үйлер. Қазіргі таңда 40-қа жуық компания мердігерлер осы тұрғын үйді салуға кірісті. Оның қазіргі таңда 400-ден астам тұрғын үйі басталды, ал 141 адамға екінші нарықтағы дайын пәтерлерді сатып алып беру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Жалпы тұрғындармен күнделікті байланыстамыз. Олардың қалаулары бойынша ақпаратты күнделікті жаңартып отырмыз. Яғни біреулері тұрғын үйді салып беріңдер десе, екіншілері дайын пәтерлерді сатып алып беріңдер деген өздерінің өтініштерін білдіріп отыр. Жалпы құрылыс жұмыстары 2-2,5 айдың шамасын аяқталады деп күтілудеміз. Жалпы жұмыстар жалғасуда. Сұхбатыңызға рахмет. Айта кетейік, қазір Ырғыз ауданындағы тасқынға қатысты жағдайлар тұрақталды. Нәтижесінде Торғай өзенінің тасуынан 2 айға жуық қауіп төнген Жайсаңбай және Құйылыс ауылдарындағы ахуал қалыпқа келе бастады. Осы уақытқа дейін аудан орталығындағы эвакуациялық пункттерде болған тұрғындар үйлеріне оралып жатыр. Дегенмен Жайсаңбайға әлі де жол жоқ. Қажетті азық-түлік және өзге де заттар тек қайықпен ғана тасымалданып жатыр. Ал оларға көмекке барған әскерилер мен төтенше жағдай қызметінің өкілдері әлі де сонда. Ал Ырғыздың өзінде үйлерін су басқан Нұра, Белшер, Мамыр секілді ауылдардың тұрғындары үшін қазір жаңа үйлердің құрылысы басталды. Ал келтірілген нақты шығын көлемі кейін анықталатын болады. Осы жерде тағы бір айта кететін жайт, кейбір аудандарда арнайы комиссия әлі де жұмысын жалғастырып жатыр. Өйткені сол комиссияға келіп түскен арыз әбден қанағаттандырылмайынша бұл жұмыс жалғаса береді. Ал су тасқынынан келген шығын көлемі, зардабы әлі де анық тексеріліп жатыр. Мәселен, осы уақытқа дейін 4000-нан астам үйдің су алғаны анықталып жатса, оның ішінде 800-ге жуық үйдің мүлде жарамсыз күйге түскені белгілі болып отыр. Бірақ бұл көрсеткіштер күн сайын өзгеруде. Менде бар ақпарат әзірге осы студия. Иә, Нұрбек, ақпаратыңызға рахмет. Жалпы
Ақтөбе аймағындағы осы немесе Ырғыз, Ойыл, басқа өңірлі аудандарда да су тасыды ғой. Құрылыс жұмыстары қай жерге салынып жатыр? Мәселен, Ойыл ауданында Екпетал, тағы басқа бірнеше ауыл, Қаратал ауылдары су тасқынының арнасына қайта жол салуға қарсы, дегенмен де тұрғындар да сол жерден көшпей отырып алтыр деген ақпарат бар. Осы жерде енді жергілікті әкімдік қалай шешіп жатыр осы мәселені? Келесі жылда тағы осы жаңа үйлер су шайып кетпесіне кім кепіл? Бұған дейін Ойыл ауданының басында 200-ге тарта жаңа үйдің құрылысы басталғаны туралы айтқан болатынбыз, бірақ дейтұрғанмен бұған дейін де күн сайын ақпараттар өзгеріп жатыр. Жаңа айтып өткенімдей, өйткені тұрғындардың бір бөлігі сол жаңа үйлерге бізге керек, жаңа үйлерге көшіп барамыз десе, енді бір бөлігі сол ауданның басынан дайын үйлерді сатып алып жатыр. Яғни жергілікті әкімдіктің көмегімен сатып алынып беріліп жатыр. Ал бұрынғы тұрған үйлердің ішінде көбісінің жарамсыз екендігі айтылып жатыр. Ал Ырғыз ауданы бойынша айтатын болсақ, яғни осы су тасқыны әлі күнге дейін, күні кешеге дейін зардабын тигізді. Ондағы Нұра, яғни ол Ырғыз ауданының орталығынан 90 шақырым жерде жатқан Нұра ауылының, оның қасындағы Белшер, Мамыр ауылдарда да мүлде қазір тұрғындары әлі де осы Ырғыздың өзінің орталығында, ауданның орталығында, олар үшін қазір 20 шақты үй салынып жатыр. Бірақ олардың сол Ырғыз ауданында орталығында тұратыны немесе қайтып ауылға баратыны кейін анықталатын болады. Өзге де аудандардағы жағдай да солай. Ақпаратыңызға рахмет, Әнуарбек. Жақында Жайсаңбайға апарар жолда жөнделеді деп сенеміз. Бізбен тікелей байланыста болған әріптесіміз Әнуарбек Мырзатайұлы хабарымызды жалғастырсақ. Кеше үй жайы, дүние мүлкі суда қалып, тасқыннан зардап шеккендердің алды бүгін жаңа үйге кірді. Орал қаласында 1500 саяжайға техникалық тексеріс жүргізіліп, оның 80% тұруға жарамсыз екені анықталған. Ал бау-бақша серіктестеріндегі 8000-дай үйдің 3000-ға жуығы тұрғындардың паналап отырған жалғыз баспанасы. Қазір тасқыннан зардап шеккен жұртқа жаңа пәтер беріліп жатыр. Кеше облыс орталығында 52 пәтердің кілті тапсырылса, бүгін тағы 6 отбасы қоныс тойын тойлайды. Президентке көп рахмет. Алғыс айтып жатырмын. Бізде бірінші тәжірибе үй болды ғой, суға кетті. Эвакопонт жүрдік қой, қанша екі ай пәтерді жүрдік қой. Бір комната балдарымен ыссы сыймайды ғой. Қуанып жатырмын ғой, шынымен айтса да жылағым келеді. Сегодня мы выдали 6 квартир. Тұрғындарды баспаналы болуымен шын жүректен құттықтаймыз. Бүгін біз зардап шеккендерге 6 пәтер алып бердік. Келесі пәтерлердің кілтін 31 маусым күні тапсырамыз. Жалпы үйлері суға кеткен 264 оралдық отбасын баспанамен қамту жоспарымызда. 20 тамызда бұл жұмыстар толық аяқталады. Қазір ол үйлердің жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Үй демекші жазда баспана қымбаттайтын әдеті, бірақ кейінгі жылдары елде құрылыс қызып, баға біршама тұрақтаған. Дегенмен осы баға шіркін әлсін-әлсін алаңдатып қоятыны бар. Енді биылғы жаз қалай болмақ? Биыл енгізілген мемлекеттік бағдарламалар тұрғын үй бағасына қалай әсер етіп жатыр? Алдағы уақытта үй арзандауы мүмкін бе? Оған мамандар не дейді? Тілшіміз зерделеп көрді. Қазақстандықтар үшін баспана мәселесі қай уақытта болмасын өзекті. Ақша жинап, үй сатып алатын қажет соманың басын құрағанша қымбаттап кетпей ме деген қауіппен жүретіні жасырын емес. Алайда қазір Қазақстанда тұрғын үй нарығы біршама тұрақталды. Тек баспананың халыққа қолжетімді болуын барынша қамтамасыз ету керек дейді мамандар. Мысалы, Қазақстанда ең арзан деген ипотеканы алатын болсақ, ол 17.5%. Және де ол 24%-ға шейін барады. Сондықтан ол өте енді пайыз мөлшері үлкен, және әрбір азамат алуға мүмкіншілігі жоқ. Елімізде жаңа мемлекеттік бағдарламалардың іске қосылуы да бағаның көтерілуіне әсер етіп жатады. Атап айтсақ, наурызда енгізілген отау және наурыз бағдарламаларының қаржыландыру мерзімі маусым және шілде айларына сәйкес келсе, сол уақытта үй бағасының өсуіне дайын болуымыз керек. Жаңа бағдарлама енгізілген сайын ол мүмкіншілік көбейеді, сұраныс көбейеді. Сұраныс көбейген сайын сатып жатқан бағаларында жайлап бағасы да көтеріле береді. Мемлекеттік бағдарлама ол 10-ақ мың адамды қамтамасыз еткеннің өзінде ол қалған үй алуға ниетті азаматтардың мүмкіндігін шектейді деп айтуға болады. Өйткені бізде нарықта тағы да осы бағдарлама іске қосылған кезде үйлердің бағалары бір ажиотаждық жағдайды қалыптастырып отырып, бір үйдің бағасы қымбаттайды. Баспананың қымбаттауына сол үйді салып жатқан құрылыс компаниялардың шығындары да әсер етеді.
на стоимость квадратного метра. Әрине, үйдің әр шаршы метрінің құны құрылыс материалдарының бағасы әсер етеді. Ал олар арзан емес. Мысалы, 2020 жылы кейбір құрылыс материалдарының бағасы 3-4 есе қымбаттағаны белгілі. Мұның бәрін нарық қалыптастырады. Сондықтан оның алдын алу немесе болжау мүмкін емес. Иә, экономистер үй бағасы жақын арада төмендейді дегенге сеніңкіремейді. Оған әзер ететін факторлар өте көп. Ең алдымен нарыққа бет бұрып, сұранысты азайту керек дейді. Арзандайды, егерде ол тікелей нарықтың өзінің заңдылықтарына сүйенсе, яғни халықтың төлем қабілеттілігі төмендеп, халық төлей алмайтын жағдай болып, сұраныс азайған уақытта, ұсыныста соған сәйкес өзінің жаңағы нарықтық бір тепе-теңдігін сақтайды. Ал ұлттық статистика бюросының мәліметіне сүйенсек, 2024 жылғы сәуір айының өзінде елімізде тұрғын үй сату және сатып алу бойынша 31248 мәміле жасалыпты. Оның 7830-ы жеке үйлер, ал 23418-і көп пәтерлі үй пәтерлерін алу бойынша тіркелген. Бұл көрсеткіш былтырғы жылмен салыстырғанда 0,16%-ға аз. Мөлдір Молдағали, Қали Несіпбаев, 24 кезет. Елді әбігерге салған тасқынның беті қайтты, ендігі мәселе өрттің алдын алу. Былтыр Абай өңірінде оның алдында Қостанай облысында болған алапат өртті ұмытқан жоқпыз. Синоптиктер алда күн қатты ысы іздеп отыр. Сол себепті құтқарушылар қырағылықты күшейтті. Мамандар әсіресе орманға алаңдайды. Тілшіміз Нұрғанат қанапия баяндасын. Жаз шыққалы орманды қызыл жалыннан қорғау мәселесі өткір тұр. Жыл басынан бері 33 мәрте өрт шыққан. Бұл былтырғы осы уақытпен салыстырғанда 4,5 есе аз дейді мамандар. Алайда Қазгидромет алдағы күндері күн ысып, өрттің қаупі күшейетінін болжап отыр. Маусым айында Қазақстан аумағының басым бөлігінде жоғары температуралық фонның болжамы, жауын-шашынның норма шамасында және одан аз болжануы өрт қауіптілігінің туындауына, ал республиканың оңтүстік батысында және оңтүстік өңірлерінде жоғары және төтенше өрт қауіптілігінің туындауына жағдай жасайды. Ауа температурасының солтүстік, орталық және шығыс облыстарда күндіз 20-25 градустан 30-38 градусқа дейін, ал батыс, оңтүстік өңірлерде 25-30 градустан 34-39 градусқа дейін ауытқуы болжануда. Ал өрт сөндірушілер тас түйін дайын екендерін мәлімдеді. Ел көлемінде 50 мың адам мен 10 мыңнан астам техника кез келген уақытта өртке қарсы жұмылуға әзір. Сонымен қатар бұл жұмыстарға әуе күштері де тартылады. Қазавиация құтқару авиациясының 19 борты тұрақты дайындық режимінде тұр. Оның 9-ы су төгетін құрылғылармен жабдықталған. Өткен жылы су төгетін құрылғылары бар төтенше жағдай министрлігінің 14 табиғи өртті сөндіруге қатысып, жалпы 5700 тонна су болатын 1900 астам цикл орындалды. Қазіргі таңда аэровизуалды барлау үшін 120 дрон дайын тұр. Министрлік орман күзетіне ерекше мән беріп отыр. Елдегі орман шаруашылықтарында күзет қызметтері құрылды. Бұл қызметтер жаз бойы тұрақты түрде рейд жүргізеді. Осы күнге дейін өрт қауіпсіздігін сақтамаған 1000-ға жуық адамға 10 миллион теңге айыппұл салынды. Нұрқанат Қанапия, 24 кезет. Жаздың өрт қаупын күшейтетінін айттық. Енді осыған өрт сөндірушілердің дайындығы қалай? Оны төтенше жағдайлар министрлігі өртке қарсы қызмет комитеті басқармасының бас маманы Елдос Ядадан білетін боламыз. Қайырлы күн, студиямызға қош келдіңіз. Былтырғы алапат өрт, жаңада бейнематериалды айтып өттік, 14 адамның өмірін қиды, мыңдаған гектар орманды күлге айналдырды. Қандай сабақ алдық, қандай қорытындыға келдік? Иә, әрине, алдыңғы жылғы орман өрті, енді статистикаға жүгінсек, алдыңғы жылы 810 орман өрті тіркелген. Оның енді үлкен ең алапаты ол Семей жаңағы орманы. Содан кейін жаңағы президенттің тапсырмасы бойынша жаңағы алгоритм құрылды. Ол ден қою, төтенше жағдайға ден қою алгоритмі, ол барлық мүдделі мемлекеттік қызметтердің, органдардың өртке ден қою бойынша жаңағы алгоритм пысықталды. Оны жаңағы пысықтау үшін алдыңғы жыл Ормандала 2023, ал биыл өрт 2024 республикалық командалық штамдық оқу жүргізді. Ол жерде жаңағы өртке дейін қою, өртті сөндіру бойынша, жаңағы профилактикалық жұмыстар бойынша жұмыстар жүргізілді. Енді бізде болашақта сондай өртті болдырмау үшін. Елдос мырза, тілсіз жауға төтеп беру үшін техника, мамандар барлығы сақадай сай болу керек. Жаңа әріптесім айтқандай, былтырғы өрт көптеген мәселенің бетін ашты.
14 адамның өмірін қайды. Қазір жағдай қалай, не өзгерді? Әрине, бір жылда барлығы басқа бір белеске шығып кетуі мүмкін емес шығар. Дегенмен де, қандай жұмыстар атқарылды, не өзгерді? Енді жаңағы айтып өткенде, біз өзі төтенше жағдайлар министрлігі бұл төтенше жаңағы жағдайлармен сала аралық үйлестіруші орган болып табылады. Негізгі заңнамаға сәйкес жаңағы орман өртін сөндіру ол экология министрлігі мен жергілікті атқарушы органдардың жаңағы қарамағына кіреді. Соған қарамастан біздің төтенше жағдайлар министрлігі жаңағы алгоритм жаңағы құрастырылды және де әрбір өрт маусымы жаңағы өрт қауіпті маусымның алдында бізде жоспар құрылады. Жаңағы ол жоспар бойынша әрбір мүдделі мемлекеттік органдардың жаңағы профилактикалық жұмыстар, сөндіру жұмыстары бойынша әркімнің жаңағы рөлі бекітіледі ол жерде. Және де біз жаңағы алдыңғы жылғы орман өртінің салдарынан жаңағы сабақ алып, биыл біздің жаңағы Мәлік Абдуллин атындағы мемлекеттік жаңағы академиямыз бар өзінің. Сол академияда 1300-ден астам орман шаруашылығы қызметкерлерін оқыту жүргізілді. Және де біз енді биылғы жаңағы өрт қауіпті маусымға жаңағы өрт қауіпті класс жоғарылаған кезде біз механикалық жаңағы күзетшілік дейді, күзетшіліктер құрылады, қойылады және біздің және де осы жақында бізде су жаңағы біз әуе тікұшақтарын қолданамыз ғой, соларды кезекшілігі қойылды. Ол жаңағы 25-ке тарта әртүрлі жаңағы ол төтенше жағдайлар министрлігі, жаңағы қорғаныс министрлігі, ішкі істер министрлігі, ұлттық қауіпсіздік комитетінің жаңағы су құю құрылғысы бар тікұшақтар кезекшілікке қойылды. Ол дегеніміз жаңағы орман өрті шығуы мүмкін, табиғи өрттердің шығуы мүмкін болған жерлерге қойылады. Енді орман өртін ерте анықтау жүйесі туралы көп айтылды. Қазіргі жағдай қалай? Енді экология министрлігінің жаңағы мәліметі бойынша бізде әрине жаңағы ерте анықтау жүйесі тек қана осы Бурабай, Көкшетау, Медеу және Ертіс ормандарында, Ертіс орманында орналасқан. Басқа аймақтарда? Басқа аймақтарда жоқ. Мамандар, өрт сөндірушілер жетіспей жатыр. Бұл мәселені қалай реттеп жатсыздар? Қатарларыңыз жас мамандармен толықтырып жатсыздар ма? Оны шешу үшін не істеп жатсыздар? Енді мамандарға келетін болсақ, жаңағы айтып еткендей біздің жаңағы академия бар Мәлік Абдуллин атындағы, ол жерде мамандар дайындалады. Және де оған және де біздің енді республика бойынша енді 17 мыңға жуық өрт сөндірушілер бар. Енді 3 мыңға жуық тарта техника бар. Біздің төтенше жағдайлар министрлігі әрбір төтенше жағдайға өрт және де басқа да төтенше жағдайға әрқашан дайын. Бізде енді ондай қатты маман тапшылығы жоқ деп айта аламын. Енді біз әрбір өртке, әрбір төтенше жағдайға шығуға әрқашан, жаңағы жоюға әрқашан дайынбыз. Мамандардың, өрт сөндірушілердің жетіспейтіні рас. Ондай факті бар. Енді қараңыз, әр салада өзінің кадрлық бір жаңағы біреулер келіп жатады, біреулер кетіп жатады. Мысалы, жаңағы жұмысқа. Бірақ негізінен мен айтайын дегенім, жаңағы өртке немесе басқа да төтенше жағдайға шыға алмай қалатындай жағдайда ондай жаңағы кадрлық тапшылық жоқ. Енді ормандағы жағдайды айтып өттіңіз, ол жаққа дайындықтарыңыз жайлы айттыңыз. Былтыр Алматыда көпқабатты үйде өрт шыққан болатын, одан кейін жаппай тексеріс болады деді. Енді соның қорытындысы шықты ма? Ел бойынша қандай жұмыстар атқарылды? Енді жаңағы өртке дейін де өрттен кейін біз әрине оны күшейттік. Көпқабатты үйлерде біздің жергілікті әкімдіктермен бірлесе отырып тексеріс жұмыстары, жаңағы комиссиялық тексеріс жұмыстары жүргізіледі. Және де эвакуация бойынша жаңағы оқу жаттығу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ол тоқтаусыз жүргізіледі. Ол жерде жаңағы біз өзіміз әрине жаңағы статистикалық бір мәліметтер жүргізіліп отырады, бірақ негізінен ол тоқтаусыз жүргізіледі. Және де мемлекеттік өрт бақылау бойынша егер де жаңағы көпқабатты үйлер критерий бойынша келіп жатса, ол мемлекеттік өрт бақылауға жатады және ол жерде тексеріледі. Елдос мырза, жалпы төтенше жағдайлар министрлігіндегі техниканы айттық, бірақ нақты қала ішіндегі өрттерге салалық техникаларға басымдық беріліп жатыр ма? Қаншалықты жаңғыртып жатсыздар? Мәселен, біз осыдан 3-4 жыл бұрын қызыл көліктер
сол әл сол көліктер мысалы. Бірақ дегенмен де сырт мемлекеттердің, көрші мемлекеттердің, төтенше жағдайлар министрлігінің көліктерін қарасақ, кәдімгідей өзгеріс бар, жаңашылдық бар. Сондықтан да осы сауалға жауап берсеңіз. Енді біздің министрлік жыл сайынғы ол техника алынады. Мысалғы жаңағы бізде кешендік жоспарлар бар. Кешендік жоспар бойынша әрбір техниканың өз мерзімі бар ғой. Ол мерзім жаңартылу бойынша жұмыстар әрине жүргізіліп отырады. Қалаларда мысалғы енді техниканың қызыл көлік деп атасыз ғой. Қызыл көліктер әрине ол өрт сөндіру көліктері жаңартылады. Өзінің оңында біз бюджеттік бюджетке сай өзінің жаңағы уақытына сай өзгеріп отырады. Енді даладағыны айттық, көп қабаттағы үйлерді жағдайын айттыңыз. Бір уақыттары жекеменшік нысандарды тексеруге тыйым салынған болатын, қазіргі жағдай қандай? Жекеменшік үйлер, кәсіпорындар тексеріліп жатыр ма? Ондағы жағдай қалай? Қандай қорытындыға келдіңіздер? Енді жекеменшік деген сіз мораторияда айтасыз, иә, мораторий біткеннен бері ол біздің мемлекеттік өрт бақылауға өзі арнайланған критерий бар. Ол жаңағы жоғарғы деңгей, орташа және төменгі деңгей бойынша бөлінеді әрбір объектілеріміз. Жаңағы жоғарғы деңгейге жататындар олар жылына бір рет тексеріледі. Орташа дегеніміз 2 жылда бір рет және төменгі жаңағы неге жататындар олар тексерілмейді негізінен. И жыл сайын жарты жылдық жоспарлар белгіленеді. Жарты жылдық жоспарлар бойынша мемлекеттік жаңағы бақылаулар жүргізіліп отырады. Өрт бақылаулар. Жаз мезгілі болғаннан кейін енді тұрғындар орманға да, сыртқы далаға да шығып тұрады да, нені ескеру керек? Және егер де қауіпсіздікті бұзса, тұрғындарға қандай да бір жауапкершілік қарастырылған ба? Иә, әрине, жаңағы айтып өткендей алдында жоспар құрылды дедім. Сол жоспарға сай әр мүдделі мемлекеттік органдардың жаңағы мобильдік топтар дейміз, мобильдік топтар құрылды. Мобильдік топтар құрылып, қазір жаңағы сол 4000-ға жуық рейдтік жұмыстар жүргізіледі. Осы орман алқаптарында, дала алқаптарында, адамдардың демалу орындарында. Соған жаңағы айыппұл дегеніміз, енді жыл осы өрт қауіпті маусымнан бері 1000-нан тарта адам жаңа әкімшілік жауапкершілікке тартылып, 13 миллиондай теңгеге айыппұл салынды. Енді ең бірінші ескеретін ол әрине жаңа ережелерді бұзбау. Ол әрбір орман шаруашылығының өзінің ережелері бар. Ол жаңа от жақпау, өз артынан қоқыс қалдырмау, және де өзі белгілеген тәртіп бойынша арнайланған жерлерде ғана демалу, арнайланған жерлерде ғана жаңағы мангал дейміз, әртүрлі жаңағы солардың құрылғыларының барлығын тек қана арнайланған жерлерде қолданып, ережелерді бұзбау. Жалпы қатты аптап ыстық кезінде орманға шығып жатсаңыздар, дала жағдайында от жақпаған жақсы, иә? Иә, негізі өрт қауіпсіздік қағидалары бойынша, егер де жаңағы желді және құрғақ жоғары температура кезінде от жағуға мүлдем болмайды. Және өрт қауіпті жоғары класс кезінде жергілікті жаңағы әкімшіліктердің несімен ол орман алқаптарына кіруге тыйым салынады. Ол заңнамада белгіленген. Жаңағы егер де өрт қауіпті жоғары класс болса, ол жерге кіруге де тыйым салынады. Жақсы, жауабыңызға рахмет. Бізде студияда қонақта болған төтенше жағдайлар министрлігі өртке қарсы қызмет комитеті басқармасының бас маманы Елдос Зияда. Бас ақпараттық арнада 24KZ таңы хабарымызды жалғастырамыз. Кейінгі 12 ай адамзат тарихындағы ең ыстық мезгіл рекордтық температура ретінде тіркелді. Бұған климаттың өзгеруі себеп. 2015 жылы 194 мемлекеттің өкілі Париж келісіміне қол қойған еді. Онда орташа температураны индустрияға дейінгі дәуірдегі көрсеткіштен 1,5 градусқа асырмауға уағдаласқан. Бірақ мамандар қазіргі ахуалға қарап, алдағы 5 жылда көрсеткіштің белгіленген межеден асып кететінін болжап отыр. Бұл бұрын соңды болмаған жағдай, ал алдағы жылдары ахуал тек ушыға бермек. Демек, бұдан да ыстық болуы ықтимал. Сонда да барлық елдер күш біріктірсе жағдай өзгеруі мүмкін. Парниктік газдардың мөлшерін азайтсақ, ғасыр соңына таман қауіпті межеге жеткізбеуімізге де болады.
Әлемнің бірғатар еліне аптап қауіп төндіріп тұр. Сауд Арабиясының билігі 8 күннен кейін басталатын қажылық рәсім кезінде айрықша ыстық болатын ескертті. Ресми дерек бойынша исламның 5-ші парызын орындауға біздің елден 5081 адам аттанған. Аптап шөлейт тұрмақ қоңыржай батыста да әбігерге сала бастады. Метеорологтар ақш тұрғындарына көшеге көп шықпай, суды жиі ішуге кеңес береді. Бізде Шардара байдарына кезек келді. Ернат, қайырлы таң. Қайырлы таң, әріптестер. Америкалықтардың шошитындай жөні бар. Өткен аптада ғана көршілес Мексикада жоғары температурадан 61 адам ажал құшып, 160-тан астам маймыл қырылған болатын. Енді осы ыстық ауа ағыны ақышқа ығысты. Шартарапты айтамын. Үндістанда апта ыстықтан көз жұмғандар саны 200 адамнан асты. Дәрігерлер биылғы жазда құрбандар саны тіптен көбейіп, 25 мың тұрғын зардап шегуі мүмкін дейді. Бұл елде наурыздан бері күн ерекше ысый бастады. Әдегенде Астана Нью-Делиде сынап бағанасы 50 градусқа жеткен. Оның үстіне Үндістанда 19 сәуірде әлемдегі ең ірі саяси іс-шара парламент сайлауы өтіп 6 аптаға созылды. Науқанға 642 миллион тұрғын қатысқан. Осы кезеңде Уттар Прадеш штатындағы сайлау учаскесінде жұмыс істеген 33 қызметкер көз жұмды. Билік олардың отбасына 18 мың доллар өтемақы төлеуге уәде беріп отыр. Ауа температурасы 45-47 градус деп тұр, бірақ сезілуі 58 градус. Осындай мұй ғайнатқан ыстықта күнде колледжге қатынап, сабақ оқу өте қиын. Өлім жетім де көбейді. Колледжден үйге жеткенше өліп қала жазаймыз. Америкалық синоптиктерде жергілікті тұрғындарға өмірге аса қауіпті аптап ыстық келе жатыр деп қазірден дабыл қағуға кірісті. Әсіресе ақштың оңтүстік батысында ауа температурасы әдеттегіден өте жоғары болмақ. Қазірдің өзіне сынап бағанасы Калифорния штатында 43 градустан асқан. Метеорологтардың ескертуінше 34 миллион тұрғынның өмірі мен денсаулығына қауіп төнгелі тұр. Мамандар маусымдағы ыстықтың қатерлі болатыны адамдар жоғары температураға бейімделіп үлгермейді дейді. Естеріңізге сала кетейік, былтыр ақштан кейінгі 45 жылдағы ең жоғары температура тіркеліп, ыстықтан 2300-ден адам ажал құшқан еді. Температураның жоғарылауы батыс аймақта өрт қаупін арттырады. Әзірге бұл өңірде құрғақшылық байқалмайды. Тек жаз айларының аяғына қарай қуаңшылық зардап артуы мүмкін. Күн райының қолайсыз болуына климаттың өзгеруі тікелей әсер етіп жатыр. Ал бұған бірінші кезекте адамдар өзіміз кінәліміз. Күн райына тоқталғанда ғаламдық жылынуды тудырған Эль-Ниньо құбылысы туралы жиі айтамыз. Енді Біріккен Ұлттар ұйымының мамандары салқын леп тудыратын Ля-Ниньо құбылысы келеді дейді. Яғни сарапшылар жаз салқын болады деп болжайды. Мендегі ақпарат осымен тәмам. Сөз сіздерде, әріптестер. Ақпаратыңызға рахмет. Хабарымызды жалғастырамыз. Америкалық ғалымдар Париждегі Олимпиада ойындарына арнап, салқындатқыш қолға бойлап тапты. Соның көмегімен спортшылар дене температурасын реттей алады. Құрылғы термос сияқты жұмыс істейді. Мұздай судың көмегімен адамның қанын суытып отырады. Синоптиктер биыл Францияда әдеттегіден ыстық болатын болжап отыр. Бұдан соң Париж басшылығы экологиялық бастама ретінде атлеттердің бөлмесінде кондиционерлерді алып тастаған. Сондықтан биыл жазда жаттығулар арасында бұл құрылғының көп көмегі тиеді дейді ғалымдар. Панама жағалауындағы Гарди-Субду аралы суға батып жойылып барады. Оған мұхит деңгейінің көтерілуі себеп. Салдарынан аралда тұратын 1,5 мыңға жуық байырғы тұрғын үй жайын тастап, басқа жерге көшуге мәжбүр. Біріккен Ұлттар ұйымының дерегіне сәйкес, орталық және оңтүстік Американы жалғап тұрған Панама халқының 10% теңіз деңгейінен 10 метрге төмен жерде тұрады. Климаттың өзгеруі салдарынан қауіп те артқан. Жалпы ғалымдар ғасыр соңына таман мұхит деңгейі 1 метрге дейін көтерілуі мүмкін дейді. Туғанымнан осы аралда тұрамын. Жан жағымызда жасыл ағаштар өсіп тұратын. Қалаған кезімізде қайыққа мініп теңізге шығатын едік. Енді ондай мүмкіндік жоқ.
Ел жаңалықтарына ойыссақ, Жетісу облысында «Таза Қазақстан» акциясы аясында 20 мың тоннадан аса тұрмыстық қалдық шығарылды. Сәуір айында басталған тазалық шаралары аймақта әлі жалғасып жатыр. Ең ауқымдысы бүгін Талдықорған қаласында ұйымдастырылды. Сенбілік туралы тікелей эфирде әріптесім Шыңғыс Қалиден айтып беруге әзір екен. Шыңғыс, қалыңыз қалай? Біздің даусымыз сізге естіліп тұр ма? Иә, естіліп тұр. Әріптестер, қайырлы күн. Қайырлы таң. Шыңғыс, жалпы осы акцияның басталғанда неше күн болды өңірде? Жергілікті азаматтар қалай үлес қосып жатыр? Жалпы бүгінгі таза бейсенбі акциясы қаланы қақ жарып ағатын мына Қаратал өзенінің арнасынан бойынан басталды. Міне қазір сенбілікке жиналғандар үшін міне кішігірім жиналыс өткізіліп жатыр. Бұл жерде көбіне сақтық шаралары айтылып жатыр. Себебі көктемнен бері тасып жатқан Қаратал өзені әлі екпіні басылған жоқ. Сондықтан көбіне мына жағалауға жақын-жақындамау туралы қауіпсіз аймақтығына ретке келтіру керектігі айтылып жатыр. Міне қазір тазалық жұмыстарына міне ардагерлер бастап келді, партия өкілдері, жастар бар. Міне ортамызға міне жасыл ел жасағының қыз-жігіттері де келіп отыр екен. Армысыздар, бүгін акцияға, осыған дейін қанша акцияға қатыстыңыздар? Осыған дейін біз енді 30-дан аса акцияға қатысып жатырмыз, осы Жетісу жастары, соның ішінде Талдықорған жастары. Енді мінекей жасыл ел өзінің қызметін бастап жатыр, енді алдағы уақытта жаз бойы жасыл елмен осындай тазалық акцияларынан барлығынан тыс қалмаймыз деген ойдамыз. Сұхбатыңызға рахмет. Жалпы осы «Таза Қазақстан» акциясы елімізде сәуір айынан бері басталғаны белгілі. Содан бері қанша акция өткізілді, қанша тонна тұрмыстық қалдық шығарғанын жайлы облыстық тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы басқармасы басшысының орынбасары Сәкен Серікұлынан сұрап білейік. Сәке, қанша жұмыс атқарылды, қандай жұмыс атқарылды? «Таза Қазақстан» акциясында облыс бойынша жалпы акция басталғалы бері 120 мыңнан астам халық көзі қатысып, қазіргі таңда 5 мың тоннадан астам қоқыс шығарылған болатын, және де 888 техника жұмылдырылды. Бүгін «Таза бейсенбі» атты экологиялық акциясы жүргізілді. Облыс аумағында бүгін 10 мыңнан астам халық қатысуда, және оның ішінде үлкен ірі кәсіпкерлер де бар. Атап өткенде жаңағы темір бетон, қайнар АКБ, басқа да ірі өнеркәсіптер жұмыс жүргізілуде. Абаттандыру жұмыстары жалғасуда. Мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша бұл экологиялық акция жылдың соңына дейін созылатын болады. Қазір осы дәл осы жерде 300-ге жуық жаңағы жас ұрпақ, жасыл ел, жастар рухы және де Аманат партиясының өкілдері және мемлекеттік қызметкерлері бар. Қазіргі таңда осы Қаратал өзенінің жағалауында санитарлық жұмыстарын жүргізетін боламыз. Бұл акция жылдың соңына дейін жүргізілетін болады. Сұхбатыңызға рахмет. Жалпы бұндай сенбіліктерден бөлек аймақта ғарыштан бақылау жүргізілді. Соның нәтижесінде де бір 67 қоқыс үйіндісі анықталған болатын. Саладағылар оны да ретке келтірді. Әріптестер, мендегі мәлімет осы. Ақпаратыңызға рахмет. Талдықорған қаласында өтіп жатқан «Таза Қазақстан» акциясы жайында ақпарат берген әріптесіміз Шыңғыс Халиден. Хабарымызды жалғастырамыз. Елдің көп аймағында күн әлі күрең өтіп тұрғанымен оңтүстік өңірдегі жұрт көкөніс жинап суға шомылып жүр. Осы шомылу маусымы енді ғана басталғанымен суға кетіп жатқандар да бар. Оның ішінде бала көп. Бұл мәселе үлкендер арасында өзекті. Жылына 200-ге жуық адам суға кетіп опат болады. Тілшіміз Шернияз Жалғасбекұлы баяндасын. Жаз шықты дегеннен құтқарушылардың жарға құлағы жастыққа тимейді. Аптап ыстықтан қажыған халық жағажайларға ағыла баратын жылдағы әдеті. Арнайы орындарға шомылса игі ғой. Тыйым салынған тұсқа суға түсіп, талайлардың ажалы ағын судан келді. Өткен жылы 177 адам суға батып кетті, оның 53-і бала. Биыл да оңтүстік өңірлерде күн ерте жылып, тұрғындар шомылу маусымын ерте бастады. Жыл басынан бері 23 адам суға кетті. Жыл басынан бері, яғни 1-ші қаңтардан бүгінгі күнге дейін 23 адам, оның 7-і жасөспірімдер суға батып қаза тапты. Ал шомылу маусымы кезеңінде, яғни 1-ші маусым аралығында 5 адам, оның 4-і балалар.
Атап айтсақ, Қызылорда облысында 2 бала суға батып қаза тапты. Шығыс Қазақстан облысында 1 бала, Маңғыстау облысында 1 бала және Қарағанды облысында 1 ересек адам. Әсіресе Түркістан, Алматы, Абай облыстарында бұл мәселе өте өзекті. Ал биылғы қайғылы жағдайлардың дені Жамбыл, Атырау, Түркістан облыстарында тіркелген. Төтенше жағдай министрлігінің мамандары көбінде халықтың ескертуге құлақ аспайтынын айтады. Биыл да түсіндірме һәм тыйым салу жұмыстарына ертеден кірісіпті. Алдын алу іс-шаралары комплексі ұйымдастырылып жүргізіліп жатыр. Қазіргі таңға дейін 4000-нан астам рейдтік іс-шаралар жүргізілді. Солардың барысында 500-ден астам адамдар әкімшілік жауап ерлікке тартылды. 5115 тыйым салу белгілері орнатылды. 3000-ға жуық ақпараттық бұрыштар, 2000-нан астам радиода сөз сөйлеу, 1000-нан астам теледидарда эфирлерге осы тақырыпта талқыланған болатын. Балалардың дені үлкендердің бақылауынсыз шомылғандықтан суға кетті. Ал ересектер же, құтқарушылар қайғылы жағдайдың көбінде азаматтар ішімдік ішіп суға түскенін айтады. Қоғамдық орында ішімдік ішкен азаматтар анықталатын болса, оларды полиция басқармасына жеткізіліп, және әкімшілік жазаға тартылады 440-шы бап бойынша. Олардың масандығы тарқағанша дейін олар полиция бөлімінде болып, және де оларға әкімшілік жазаға тартылады. Алдымызда 3 ай жаз. Кеше ғана оқу маусымын тәмәндап, жазғы демалысқа шыққан оқушылардан қауіп көп. Құтқарушылар ата-аналардан балаларын бақылауды күшейтуді сұрайды. Айтпегенде жазым аяқ астында. Жерне Жалғасбекұлы, Мұрат Әріпханов, 24 кезет. Қостанай облысында биыл 5 миллион гектардан астам алқапқа дәнді дақылдар себілді. Қазір егіс жұмыстары аяқталуға тақады, бір қуанатыны топырақты ылғал мол. Диқандар жыл берекелі болады деп қуанып отыр. Алайда оларды мазалаған мәселелерде жоқ емес. Астықты өңірде дәнді дақылдар себу жұмыстарының барысы және диқандардың көңілін күпті еткен жәйттер жөнінде тілші репортажы. Бастапқы болжам бойынша, биыл егін егуге қолайлы жыл. Ең бастысы топырақта ылғал мол. Мысалы, былтыр 60 сантиметр тереңдікте болса, биыл ылғал мөлшері 1 метрге дейін жетеді. Сондықтан сол ылғалды тиімді пайдалану үшін облыстың оңтүстік аудандары дәнді дақылдар себу жұмыстарын бір апта бұрын бастады. Арқалық қаласының аумағындағы шаруашылықтардың егістік жері 326 мың гектар, басым бөлігі бидай. Көктемгі тасқын суы мұндағы алқаптарға жете қоймапты. Сондықтан науқанды еш кедергісіз дер кезінде бастап кеткен. Кәнігі диқандардың биылғы жылдан үміті зор. Болжам бойынша биылғы жылы бізде егін жақсы болады деген үміттеміз. Себебі ылғалымыз жеткілікті, дер кезінде егіп, дер уақытында жинап, жақсы өнім күтудеміз. Біз негізі жылда 8 пен 10-ның арасында деп отырық. Енді біздің болжам бойынша 12-15 центнер орташа түсті. Үмітпен бірге күдікте жоқ емес. Кейбіреулер әлі күнге жеңілдетілген несиеге қол жеткізе алмай, субсидия ала алмай сергелденге түсіп жүр. Техника тыңайтқыштардың бағасы да жыл сайын көтеріледі дейді шаруалар. Субсидия көтерген сайын бәрі қымбаттайды. Техника болсын, тыңайтқыш болсын. Шынында да мінекей қысты күні декабр айында 180 теңгеден болды, 180 мың теңгеден. Мына қазфосфаттың одобрениесі. А мынау 60% субсидия береміз деген сразу 220-240-қа дейін көріп кетті. Еще мінекей сол қазфосфат бүгінгі әлі шартқа отырған өделерін өтелмей отыр. Мінекей біраз шаруалар уже егіп бітіріп жатыр, атнайтқыш ала алмай отыр. Бұл салаға үкімет тарапынан бөлініп жатқан қаржы аз емес. Жыл сайын агроөнеркәсіп кешеніне бюджеттен 180 миллиард теңге қаралады. Биыл оған қосымша 400 миллиард теңге тағы бөлініп отыр. Оны 5%-тік мөлшерлемемен несие ретінде алуға болады. Өңірге сапармен келген вице-премьер Серік Жұманғарин шаруаларды тыңайтқышпен қамтамасыз ету мәселесі оң шешілетіндігін айтты. Толығымен субсидияны береміз. На фермерлерге біздер айттық. Заводтардың иелерін шақырдық, бері беріңіз деп. Себебі әрбір өңір өзінің қатымен заводтарға кепілдік берді. Субсидияны төлейміз деп уақытында. Сол себепте фермерлер қазір бізден аграрлық несие корпорациядан оборотқа қаражат 5%-ден алып, өзінің 40%-ын тыңайтқыштарға төлей берсін. Қалғандары біздің шаруамыз. Ешқандай проблема болмайды. Биыл шегірткенің жаппай таралу қауіпі де жоқ емес. Әсіресе бұл мәселе Түркістан, Ақтөбе, Қостанай облыстарында өзекті. Вице-премьердің айтуынша, Түркістанда зиянкестер ошағы түгелдей дерлік жойылды. Қазір Ақтөбеде жаппай химиялық өңдеу жүргізіліп жатыр. Одан кейін барлық күш Қостанайға бағытталады. Мағауия Қалиев, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, 24 кезет.
Күзгі салым елде дүние жүзілік көшпенділер ойындар өтеді. Түркі елдерінің олимпиада саналатын жарыстың бағдарламасында ұлттық аламан бәйгеден бөлек классикалық ұшқыр бәйге де бар. Я бәйге ұлттық спорттың ішіндегі ең төресі, қазақ бар жерде жылқы, жылқы болған жерде бәйге бар. Тарихта ұзаққа ат шаптырған аз, саста төк, той көп болған ал ұшқыр ат шарсы бәйгенің бір бөлшегі ғана еді. Бірақ әлемде осы ұшқыр ат шарсы танымал. Енді осы ұшқыр бәйгенің елдегі өрісі қандай? Тілшіміз Әлішер Әлиден білейік. Қазір бұл тұлпарды танымайтын адам кем. Оралдық атбегі Тілек Мұхамбетқалиевтің кәбірханы әлемдік додаларда бірнеше рет ел мерейін асқақтатты. Дубайда өткен әлем кубогында да бақсынады. Бірақ алдына қара салмаған жүйріктің осы бәйгеде жолы болмады. Сүріден 2 шақырымға 12 ат шығып, Кәбірхан тек 8-ші болып келді. Десе де Біріккен Араб Әмірліктерінде өткен бұл дода қазақ жанкүйерлерінің қатарын қалыңдата түсті. Бұл орысша гладкий скачка дейді. Демек, бұл жазықта шабыс. Немесе қазақша ұшқыр бәйге. Ұшқыр дегеніміз қысқа қашықтықта бәйге жылқылардың өзінің ұшқырлық сапасын және төзімділігін, жылдамдығын анықтауға арналған. Сондықтан бұл бәйгені әлем мойындайды. Жылқының физиологиялық процесін организмде өтіп жатқан жағдайын білу арқылы 1200 метрден 3500 метрге дейін шабатын бәйге. Ұшқыр бәйгеден Германияның 4 түркін женімпазы Бауыржан Мырзабаевты әлемдік додаларда көк туымызды желбіретіп жүр. Бір жылда 100 рет топтың алды болған қазақстандық жөкей бұл жетістігіне Чехия мектебінде жетілдірген. 3 жылдық білімінің арқасында жеткен. Енді қазақтың қарадомалық балалары Бауыржанның жетістігін қайталап, тіпті одан асып түсуі де мүмкін. Олай дейтініміз, Европада қарқын алған жөкейлер мектебі біздің елде де ашылды. Біздің негізгі күрделі мәселеміздің біреуі осы жакейлердің жетіспеушілігі еді. Сондықтан биыл жакейлер мектебін аштық. Оған жағы Гелеспі деген ирландиялық маманды шақырып, қазір осы уақытта сол жакейлерді үйретіп жатырмыз. Ол атқа отыруды, атқа жағы күш беруді шауып келетқан кезде, аттың үстінде келе атып қанша секундпен келе жатқанын болжауды, одан кейін қай кезде күш жұмсау керек екен, қай жерде атты тартып алу керек екен, оның бәрі үлкен бір мәдениет. Оны үйрену деген оңайға соқпайды. Қазақ балаларына жөкейлік өнерді ирландиялық Диклан Гелеспі үйретіп жүр. Ол тегін адам емес, зейнеттегі шабандоз. Тіпті Европада алмаған, бәйгесі қалмаған ұлы шабандоз деген лақабатқа ие. Қазір ол балаларға жеке-жеке лекция оқып жүр. Бір таңғалғаным, Қазақстанда жас балалардың қызығушылығы өте жоғары. Олар қорықпайды, атқа мығым отырады. Менің ойымша бұл қанда бар қасиет. Екіншіден мұнда жүйрік аттар көп. Әлемдік деңгейде өнер көрсете алады деп сеніммен айта аламын. Бірақ ол үшін тәжірибе керек. Яғни классикалық ат шабыстар көп ұйымдастырылу керек. Бұл мектепте Бауыржан Мырзабаевтың өзі келіп шеберлік дәрістерін өткізеді. Шеберлігін шыңдауға 16 жастан жоғары, ақыл тоқтатқан жылқыға деген құлқы, құштарлығы бар балаларды алады. Мамандар бастысы оқу тегін дейді. Сондай-ақ шабандоздар бұл жерде аттың сынын, бағып қағуын жаратуды бәйгеге шабуды үйренеді. Тіпті жылқы тұқымын асылдандыру, ауырса емін табуда осында оқытылады. Сөйтіп ат спорты мамандар дайындалады. Тістің бедеріне байланысты, бедер дейміз, ойықтарына байланысты тістің жасын анықтаймыз. Мысалы, мына жерде міне қарасаңыз, екі бедер тұр, міне біреу, екеу. Мына жерде біреу ақ тұр, мысалы. Анау бір жастан, екі жастан. Мына жерде тіс ұзарған қартайған кезде, бүйтіп ұзарады да, ішіндегі ойығы ол да ұзарады былай. Күзге салым елде дүниежүзілік көшпенділер ойындар өтеді. Түркі елдерінің олимпиада саналатын жарыстың бағдарламасында ұлттық аламан бәйгеден бөлек классикалық ұшқыр бәйге де бар. Осыған байланысты елордадағы қазанат ипподромы жөндеуден өтіп жатыр. Тұлпарлар тұяқтан қалмас үшін бәйге алаңына құм төселеді. Сондай-ақ көрермендерге арналған орын саны да артпақ. Бір сөзбен айтқанда халықаралық стандартқа сай жасалады. Егер жөндеу жұмыстары сәтті аяқталса, бұл жерде көшпенділер ойындарынан бөлек ұшқыр бәйге түрлерінен әлемдік додаларды өткізуге мүмкіндік тумақ. Әлшер Әли, Аружан Шуақбай, 24 KZ.
Жібек Құланбаева жартылай финалға шықты. Қазақ қызы Италияның Бари қаласында теннистен WTA 125 санатындағы турнирге қатысып жатыр. Құланбаева португалиялық Франциска Хорхемен жұптасып, ширек финалда аргентиналық және румыниялық спортшыларды ұтты. Ал келесі қарсыластары әзірге белгісіз. Отандық спортқа қатысты өзге жаңалықтармен әріптесіміз Аслан Қаженов бөлісуге әзірген. Аслан, қайырлы таң. Қайырлы таң, әріптестер. Рахмет. Алдағы минуттарда жалғастырамын. Сегіз жүзушымыз олимпиадаға қатысады. Бірер сағат бұрын Париждегі жазғы ойындарда өнер көрсететін спортшылар тізімі жарияланды. Жалпы Жапон жекпе-жегінде лицензия арнайы рейтинг бойынша беріледі. Міне соған сәйкес қазақстандық қыз-жігіттер 8 жолдамаға ие болды. Яғни ерлер арасында 5, әйелдер арасында 2 салмақта жүлдеге таласамыз. Бұған қоса командалық сында тағы бір лицензиямыз бар. Атап айтқанда 66 келіде Осман Қырғызбаев, 73 келіде Данияр Шамшаев, 81 келіде Абылайхан Жұбаназар, ал 100 келіде Нұрлыхан Шархан татамиге шығады. Тек 60 келідегі үміткеріміз белгісіз болып тұр. Бұл жерде рейтингке кірген 3 спортшы бар. Ол Нұрғанат Серікбаев, Елдос Сметов және Мағжан Шамшадин. Олар енді ертең Алматыда өзара мықтыны анықтап, жеңіске жеткені олимпиадаға аттанбақ. Ал әйелдер арасында ең жеңіл және ең ауыр салмақта сәйкесінше Әбиба Абужақынова мен Камила Берліқаш белдесетін болды. Ұлттық құраманың тағы бір мүшесі орта салмақтағы Есмегүл Күйелова олимпиаданың командалық жарысында бақ сынайды. Ал Әмір Омарханов ширек финалға шықты. Ол да Париж қаласындағы Ролан Гаррос турнирінде жасөспірімдер арасындағы бәсекесіне қатысып жатыр. Қазақстандық теннисші жұптық сында ресейлік Тимофей Дерипаскамен бірге өнер көрсетуде. Олар екінші айналымда жарыстың 5-ші ракеткалары Франциялық Чарли Камю және Аустралиялық Хайден Джонспен кездесті. Матч тартысқа толы болды және бірінші партия тайбрекке дейін созылып, қазақстандық ресейлік жұп шешуші сәтте жеңіске жетті. Қорытынды есеп 7-6. Ал екінші сетте Омарханов Дерипаска жұбы 3 брейк жасап, 6-2 есебімен басым түсті. Әмір Омархановтың кезекті қарсыластары әзірге белгісіз. Жасөспірімдер арасындағы бәсекенің жалпы қорытындысы 9-шы маусымда белгілі болады. Александр Усик Жәнібек Әлімханұлына ақыл кеңесін айтып, барынша қолдау танытуда. Жуырда ғана аса ауыр салмақта абсолютті әлем чемпионы атанған украиналық боксшы Лас-Вегас қаласында Жәнібек жаттығып жатқан залда болды. Ол Жәнібектің спаррингтік кездесулерін көріп, өз білген түйгенімен бөліскен. Бұл жөнінде қазақстандық кәсіпқой боксшы өзі әлеуметтік желідегі парақшасына жариялады. Айта кетейік, Жәнібек Әлімханұлы кезекті жекпе-жегін бір айдан кейін, нақтырақ айтқанда 13-ші шілдеде өткізеді. Қарсыласы Жаңа Зеландия атынан шығып жүрген ресейлік Андрей Михайлович. Андрей бүгінге дейін жеңіліп көрмеген, кәсіпқой рингте 21 кездесу өткізіп, оның 13-інде нокаутпен жеңіске жетті. 26 жастағы Андрей IBF тұжырымы бойынша чемпиондық атаққа міндетті үміткер саналады. Ал Жәнібек осы белдіктің иегері. Жерлесіміздің еншісінде орта салмақтағы WBO және IBF тұжырымдары бойынша чемпиондық атақ бар. Енді осыны қорғау қажет. Жәнібек Әлімханұлы кәсіпқой рингте 15 кездесу өткізіп, 15-інде де жеңіске жетті. Соңғы рет былтыр қазан айында ақшта жұдырықтасып, германиялық Винченце Гуальтериден басым түскен болатын. Әріптестер, менде бар ақпараттар әзірге осындай. Сөз кезегі өздеріңізде. Ақпаратыңызға рахмет, Аслан. Спорт жаңалықтарымен шығарылымды тәмамдаймыз. Күндеріңіз сәтті өтсін. Әзірге келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Амандықта жолығайық.